Саламатсыздар ма? Бүгінгі онлайн сабақтың тақырыбы өнімнің өзіндік калькуляциялаудың тапсырыстық әдісі. Біз өткен сабақта өткен болатынбыз. Өнімнің өзіндік құнын калькуляциялаудың 4 әдісі бар. Біріншісі процестік әдіс. Процестік әдіс дегеніміз өнімнің шикізат күйінен дайын өнімге дейінгі аралықта жалпы кеткен шығындарын өнім санына бөлу арқылы есептеледі. Бұл бірінші әдіс. Екінші әдісі сатылық әдіс. Сатылық әдіс өнімнің сату көлеміне қарай жалпы шығындарға бөлу арқылы өнімнің өзіндік құны есептелінеді. Үшінші әдісіміз бүгінгі тақырып. Өнімнің өзіндік құнын калькуляциялаудың тапсырыстық әдісі деп аталады. Яғни тапсырыстық әдіс деп өзінің аты айтып тұрғандай, арнайы бір тапсырыстар түскен кезде немесе арнайы бір жобалар жасаған уақытта сол өнімдерді тек тапсырысы бойынша ғана өзіндік құнын анықтайды. Тапсырыстық әдіс өнімнің немесе қызметтің өзіндік құнын әрбір нақты тапсырыс немесе жоба бойынша жеке есептеу әдісі. Бұл әдіс негізінен өндірісті, құрылыс, қызмет көрсету сияқты салаларда, яғни әрбір тапсырыс бойынша жеке өнімдер немесе қызметтер өндірілетін жағдайда қолданылады. Тапсырыстық әдістің принциптері. Біріншісі жеке есеп. Әрбір тапсырыс немесе жоба үшін өзіндік құн жеке есептеледі. Әрбір тапсырыс үшін барлық шығындар есептеліп, оның өзіндік құны анықталады. Екінші, тікелей және жанама шығындарды бөлу. Тапсырыстың өзіндік құнына тікелей материалдық шығындар мен еңбек шығындары, сондай-ақ үстеме шығындар енгізіледі. Үшінші, тапсырыстың ерекшелігіне байланысты шығындардың өзгеруі. Тапсырыс немесе жоба көлемі мен күрделілігіне қарай шығындар өзгеріп отырады. Тапсырыстық әдісті қолдану жағдайлары. Бірінші, арнайы тапсырыстар мен жобалар. Әрбір тапсырыс бірегей, ерекше және жекеленген өнімдер мен қызметтер талап етеді. Екінші, күрделі өндірістер мен қызметтер. Күрделі және көлемі аз өндірістер, құрылыс, жобалық жұмыстар, жоғары мамандандырылған өндіріс үшін тапсырыстық әдіс жақсы қолданылады. Қызмет көрсету саласы. Мысалы, консалтинг, яғни кеңес беруде айналысатын компания. Арнайы жабдықтарды жөндеу, жобалық қызметтер. Төртінші, жекелеген өнімдер. Егер өндіріс үдерісі нақты бір тапсырысқа байланысты болса және өнімдер әртүрлі сипаттамаларға ие болса, тапсырыстық әдістер қолданылады екен. Өнімнің өзіндік құнын калькуляциялаудың тапсырыстық әдісін қолданғанда келесі қадамдарды орындауға болады. Бірінші, тікелей материалдар мен еңбек шығындарын есептеу. Бұл қадамда өнімді жасауға қажетті барлық материалдардың құны мен жұмыскерлердің еңбегіне кеткен шығындар анықталады. Тікелей материалдар. Өндірістік процесс үшін қажетті барлық шикізаттар мен қосалқы материалдардың құны есептеледі. Екінші, тікелей еңбек шығындары. Өндірісте жұмыс істеген қызметкерлердің жалақылары мен еңбек ақысы есептеледі. Үстеме шығындарды есептеу. Үстеме шығындар бұл жалпы өндірістік шығындар. Олар өнім шығаруға тікелей қатыспағанымен,
өндірістің жалғастырылуы үшін қажет. Оларға жылжымайтын мүлікке байланысты шығындар, жалға алу, коммуналдық төлемдер жатады. Әкімшілік шығындар: басқару, маркетинг, жалпы кеңсе шығындарын жатқызады. Жабдықтың амортизациясы. Яғни амортизация дегеніміз негізгі құралдардың тозуын атайды. Негізгі құралдар дегеніміз бір жылдан артық пайдаланылатын барлық заттарды негізгі құрал деп атайды. Яғни кез келген ғимараттағы орналасқан ұзақ мерзімді заттар уақыт өте келе ескіреді, бүлінеді, бұзылады, соны амортизация деп атаймыз. Қызмет көрсетуге қатысты басқа да шығындар жатқызуға болады. Үстеме шығындарды бөлудің бірнеше әдісі бар. Жалпы өндірістік шығындарды өнімдерге бөлу. Мысалы, жұмысшылар сағаты бойынша өндіріс көлеміне қарай бөлу. Тапсырыс бойынша жалпы шығындарды қосу. Тапсырыстың жалпы өзіндік құны, тікелей материалдар, еңбек шығындары және үстеме шығындарының қосындысынан құралады. Бұл шығындар тапсырыстың өзіндік құнын толық көрсетеді. Өнімнің өзіндік құнын шығару. Есептелген шығындардың негізінде тапсырыстың өзіндік құны анықталады. Егер өнімді сату жоспарланған болса, онда оған табыстың үлесі қосылады. Тікелей материалдар 200 мың теңге, тікелей еңбек шығындары 100 мың теңге, үстеме шығындар 50 мың теңге, жалпы шығындар 200 мыңға қосамыз 100 мыңды, оған қосамыз 50 мыңды, жалпы шығын 350 мың теңгені құрайды екен. Сонда тапсырыстық әдіс бойынша біз 3 шығынды қосып шығады екенбіз. Тікелей материалдар, тікелей еңбек шығындары және де үстеме шығындар. Осы үшеуі қосылып жалпы шығынды құрайды. Енді үй жұмысына тапсырыстық әдіс дегеніміз не? Тапсырыстық әдіс қандай жағдайларда қолданылады? Тапсырыстық әдістің қандай принциптері бар? Тікелей еңбек шығындары дегеніміз не? Үстеме шығындар дегеніміз не? Тапсырыстың жалпы өзіндік құны есептеледі. Тапсырыстық әдіспен есептелген өзіндік құны қандай жағдайда қосымша табыспен өтеу керек деген секілді осы 7 сұраққа өздеріңіздің дұрыс жауаптарыңызды бересіздер. Бүгінгі тапсырма түсінікті болған болса,